Аршал ауданында инфрақұрылым мен әлеуметтік экономикалық үдеріс қарқынды дамып келе жатыр. Ауыл шаруашылығы саласында 44,3 миллиард теңгенің өнім өндірілді. Көктемгі егіс жұмыстарын жүргізуге 2,2 миллиард теңге сомасында 60 несие мақұлданды. Биылғы егіс науқанына 873 трактор, 720 агрегат пен 50-ден астам өнімділігі жоғары техника жұмылдырылды. Аршал ауданы бойынша жалпы 207 мың гектар егін себу жоспарланған. Дәнді және дәнді бұршақты дақылдар 194 мың гектар алқапқа егу жоспарланып отыр. Ағымдағы жылы майлы дақылдардың көктемгі егіс 7 мың гектарды құрайды. Картоп пен көкөністерді тұрғызу алқабы 823 гектар. Әлеуметтік жағынан аз қамтылған топтарды қолдануға қатысты кешенді шаралар жүргізілді. 30 отбасына 4,8 миллион теңге сомасында әлеуметтік көмек көрсетілді. Мемлекет тарапынан бір жолға әлеуметтік көмекті 101 адам, яғни 6,4 миллион теңге көлемде алады. Қиын өмірлік жағдай туындаған бір адамға жалпы сомасы 51 мың 700 теңгеге әлеуметтік көмек көрсетіледі. Есептік кезеңде 65 адам тұрақты жұмыс орнына орналастырылды. Сонымен қатар аудандық емханаға жөндеу жұмысы жүргізіліп жатыр. Оған 362 миллион теңге көлемінде қаржы бағытталған. Аймақтағы 4 білім беру мекемесінің қазандықтарын сыртқа шығаруға 110,6 миллион теңге бөлінді. Құрылыс жұмыстары былтырғы жылғы қарағанда қарқынды. Ауыл ел бесігі жобасы аясында ауылішілік жолдарын жөндеуге 100 миллион теңге бөлінді. Аудан әкімі тұрғындарды мазалаған бірнеше онлайн сұраққа жауап берді. Осы өткен жылы біз енді жаңа источник деген екі скважина және водовод резервуармен жұмыстарын былтыр осы жаңа жылға дейін бітіріп салдық. Енді қалғаны жаңа жандағы влагоустройство, асфальтирование жұмыстарын осы көктем кезіне салып береміз, алла қаласа. Риза Гүлшаменова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.